171 есепте жан жағынан қоршалған жер телімінің ені берілген, яғни тікбұрыш берілген. Телімнің ені беріліп тұр 19,4 метр, ал ұзындығы осы еннен, мына ұзындығы дегеніміз ұзын жағы, яғни 19,4-тен 5,3-тен 2-ге артық дейді. Бұл бізде ұзындығы. Осы жер қоршауының периметрін табыңдар деп, периметр нешеге тең екенін табу керекпіз. Периметрін таппас бұрын бірінші ұзындығын тауып алайық. Яғни бірінші осы 19,4-ке қосамыз, 5,3-тен 2-ні қосып есептеп аламыз. Бүтіндерін бір бөлек, бөлшектерін бір бөлек қоса алайық. 19-ға 5-ті қоссақ 24. Мұнда ортақ бөлім келтіреміз. 4 пен 3-ке ортақ бөлім 12. Мұнда 3 болады, тоқтауыш көбейткіші мұнда 4 болады екінші бөлшекте. Енді өзгертіп жазатын болсақ 12-ден 9 бір бөлімге келтіріп жазадық. Екінші бөлшегіміз 12-ден 8 болады. Сонда бізде былай шығады. 12-ден 17, ол бізде бұрыс бөлшек, сондықтан аралас сан түрінде айналдырып жазатын болсақ 1,12-ден 5. Мына 1,24-ке қосылып 25 болады да. 25,12-ден 5 деген аралас сан шығып тұр. Бұл тапқанымыз ұзындық. Енді периметрін табу үшін осы ұзындық пен енін қосамыз, және 2-ге көбейтетін едік қой. Ал біз ұзындық пен енін қосып алып, және сол мәнді өзіне 2 рет қосамыз деген сөз.